Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазір бізде қазақ тілі сабағы. Сабақтың тақырыбы «Менде қарындаш бар». У меня есть карандаш. Это тема нашего урока. Тыңда, қайтала. Слушай, повторяй. Менде қалам бар. У меня есть ручка. Менде қарындаш бар. У меня есть карандаш. Менде кітап бар. У меня есть книга. Менде дәптер бар. У меня есть тетрадь. Менде қалам бар. Менде қарындаш бар. Менде кітап бар. Менде дәптер бар. Жарайсыздар, балалар. Молодцы, ребята. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопрос. Неше қарындаш? Сколько карандашей? Бір, екі, үш, төрт. Төрт қарындаш. Четыре карандаша. Қандай қарындаш? Какие карандаши? Жасыл қарындаш. Зеленый карандаш. Қоңыр қарындаш. Коричневый карандаш. Көк қарындаш. Синий карандаш. Сары қарындаш. Желтый карандаш. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде кітап бар. У меня есть книга. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде ұшақ бар. У меня есть самолет. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде текше бар. У меня есть кубик. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде қарындаш бар. У меня есть карандаш. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде қуыршақ бар. У меня есть кукла. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде алма бар. У меня есть яблоко. Сенде не бар? Менде дәптер бар. У меня есть тетрадь. Тыңда, қайтала, боя. Слушай, повтори, раскрась. Сенде не бар? Что у тебя есть? Менде қарындаш бар. У меня есть карандаш. Сенде неше қарындаш бар? Сколько у тебя карандашей? Менде төрт қарындаш бар. У меня есть 4 карандаша. Қандай? Какие? Қызыл, красный, сары, желтый, жасыл, зеленый, көк, синий. Ребята, рядом вам даны карандаши, надо раскрасить таким цветом, о котором говорилось в диалоге. Қызыл, сары, жасыл, көк. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар, балалар.